Selam dostlar, sizlerin bugün biz Aliyan, Miri. Bugünkü videoda dostlar bizde TikTok lifehacklarını kaytalaytın video. Уже бизде 7-чи бөлім сіздерге қатты ұнайды екен, және де осы видеоның тасына көп лайк жинаңыздар десе, уже 9-чи бөлім болады. Және де біз алғашқы TikTok лайфхагымызды қайталайтын боламыз. Ал сіздер болса, соны көріңіздер. Сіздер көрген шығарсыздар, бізге осындай салфеткалар керек. Біз 2 бөліп алдық, және де 2 су керек. Сонымен қатар бізге мынандай маркерлер керек, немесе әртүрлі фломастер, маркер, және де красканы қолдану болатын шығар, білмейміз оны, бірақ та біз өзімізге осындай маркерлер алдық. Мінекей біз суларымызды толтырдық. Енді осы маркерлерімізді бояйтын боламыз әртүрлі түске. Қағаздарымызды фломастерлермен бояп шығамыз. Екі жағынан әртүрлі түске және де бір-бірімен қосылу керек болар. Соның барлығын қазір сіздермен жасап көреміз. Бұл қағаз емес, бұл әлия салфетка. Ал енді жасап көрейік. Ең бірінші фломастерлерімізді ашып аламыз. Одан кейін өзіміздің қалаған түстерге мынау екі шетінде бірдей қылып бояйтын боламыз. Ал біз алайық. Сары алатын боламын. Одан кейін оранжевый. Және де қызыл алайық. Және де көк алайық. Мінекей осы төрт түсті алдым. Енді осы жерлерін бірдей қылып бояймыз. Ал мына екі стаканды осылайша орнатамыз. Одан кейін мінекей мен бояп алдым. Енді осы екеуін стакан ішіне түсіреміз. Және де бұлар ортаға келу керек. Ал давайте. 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 Барыңдар. Тек қана мынандай сулар келіп жатыр, қарасаңыздаршы. Бірақ ешқандай краска барып жатқан жоқ. Бұл лайфхак болмайды, эксперимент. Ал бізде екінші эксперимент. Ол бізде жаңағы біріншісіне ұқсайды, себебі оған да осындай салфетка қажет болады. Және де маркер и су. Және де сіздер қазір экраннан көріңіздер, қандай эксперимент екенін. Қызықты болады деп ойлаймыз, сондықтан да жасап көрейік. Мен мынау ыдысымызға су толтырып алып келдім. Және де қазір осы салфеткалардың ортасынан бөліп, біреуіне сурет салатын боламын. Мына жаққа сурет салайық қазір осы фломастер арқылы. Так, мен бұл жаққа көбелектің суретін салғым келіп тұр. Және де оған алдымен осы салфетканы екіге бүктейміз де. Артына қанатын салу керек, ал үстіне болса өзін саламыз. Қанатына мен осындай түстерді таңдап алатын боламын. Розовый, және де осындай көк түсті. Ал өзіне қараны таңдай беретін боламын. Ал суретімізді жасап бастайық. Мына жақ айтпақшы өтіп кетпеу керек. Сондықтан да былай жасап көретін боламын. Мінекей мен көбелектің өзін салып алдым. Енді оған қанатын салу керек. Қанатын болса біз осы міне ашыққанда мына бетіне салу керекпіз. Мен қанатын салып бітіп қалдым. Қазір енді сәндеп шығам кішкене. Мінекей мен өз суретін салып біттім. Көбелектің мына жақта қанаты, ал мына жақта өзі. Және де қазір бізде қызықты бір фокус сияқты болу керек. Мына суға осы салфеткамызды батырғанда көбелектің өзі толығымен пайда болу керек. Ал енді осыны қазір істеп көретін боламыз. 1, 2, 3. Вау, достар, қарасы күшті болды. Прям өте әдем болып тұр. Мен салған көбелегім. Ал енді біздің үшінші экспериментімізге кетті. Бұл эксперимент бізде TikTok-та өте танымал болған, тренд болған. Және де оған бізге осындай шампуньдер қажет болады, немесе гелді душ алсаңыздар болады. Қазір ерімізге жағып, сол ерімізден пузырь шығаратын боламыз. Ал қызық болды деп ойлаймыз, бірақ шампуньді ауызына тағы кіріп кетеді, короче.
Мына биси өте керемет бир. Күчтөө. Танысы. Коркунучта аузда химик. А, бит биринчи чыгарып алабыз, одан кийин экинчиге чыгабыз. Бизде бул эксперимент орындалмады. Билмейм, шампунь это ма или биз өзүбүз жасаламай жатırmız ба? Я бизде бул болмады, зато биз шампуньдан мен көрдүк и онун дамы прям ужасный, достор. И стетти болсо да мына шампуньдин дамы вообще бир түрлү. Короче, улам кылаз алдадым го. Сонтан да, не советуем. Жасамаңыздар, потом, но если кызыксаңыздар жасап көрсөңүздөр болот, бирактан Bilmiyim, bize olmadı bu eksperiment. Şimdi biz aşin kor şampunun dermini gördük. Al yedi kilesi eksperimentke gördünüzler. Al yendi kilesi eksperimentte yasal için biz vannağa barı gerekmiz. Al neyke biz vannağa girdik, yendi bol eksperimentimizi tekstere versek buladım. Al yende biz suda kosamız. Şimdi osunday kasıqa keldi. Negizi su kasıqtı kaçı magnet qılıp nesi japsırat deydi kaspirik. Eşqanday magnetti körüp turğan jaqsın, sezip turğan jaqsın. Eşi şu bir özüm jasap atırmen. Oy qılamızdan orındalıp atırdı. Boladı mı? Sezip atırman. Boladı. Sezdiredi ya. Достар, болады. Қараңызға бит. Егер суға бит несіген болады, ал егер өз бит жүгіп магнит жақты келмейді, бірақ егер де бит суға бит барып, қасық тұрса, сезіреді магнит болғанын. Короче, бұл эксперимент бізде орындалады. Келесі экспериментіміз, ол бізде домашний снег жасау, оған сіздер өздеріңізде көрген шығарсыздар не қажет екенін. Тоз қажет, одан кейін бізде сода, ештеңке білмеймін, ағыл тоғыш кетті. Көрдесі сода, басысын сода бар. И бізде су қажет болады. И осылайдың барлығын қазір арнастырып, бізде қар болу керек. Әрине де бұл өтірік сияқты көрінеді, енді бізде сенбей тұрмыз, бұған бола ма, точно болмай ма. И қазір енді сіздермен тексеріп көреміз. Ал қазір біз не істейтін боламыз, жасайтын боламыз. Бізге мінекей стаканымыз керек болады. Стакан. Одан кейін бірінші содамызды құйып аламыз. Ол сода чайнозға кішкентай қостым. Мінекей біз өзіміз үлкен кішкене аламыз. Және де қосамыз. Осында жететін шығар. Бір щепотка сияқты. Қостық. Енді қазір бізге су керек. Мінекей бізде барлығы қосылды, енді суымызды құямыз. Су аз мөлшерде жасалатын болам. Және де тоже араластырып тұратын нәрсе керек. Мінекей қасықталдым. Так, сразу. Достар, мына видеода прям басқаша көрсетті. Онда прям қар бүйтіп көтеріліп кеткен болатын. Мынаны қараңыздаршы енді. Не мынау? Қар тұрмақ бір нәрсе де пайда болған жоқ. Достар, мінекей бізде осындай қар шықты. Бағанағы TikTok лайфхагы немесе эксперимент десек те болады. Өте дұрыс емес айтылған. Негізі менің ойымша соданың ішінде немесе өтірік соданы добавлять етіп видеоны стопқа қойып, болады памперстің бір нелері тоже бір сода құсайды ма сондай. Вот соны қосқан. Егер оны қоссай, әрине де көп қалбандай прям күшті қаршыға да, ал негізі сода, тұз және де су, ол ешқашан да қаршықпайды достар. Мынандай просто жижа шығады. Сондықтан да бұл лайфхакты құрдан босқа бүйтіп кетіріп, уақытыңызды алып орындамақ қойыңыздар. Себебі бұл лайфхак бізде орындалмайды. Бізде бұл лайфхак. Бұл лайфхак бізде өте пайдалылардың бірі болады, себебі бізде ол кроссовки мен байланысты көпсіңізде ақ кроссовки кір болып қала береді және де біз алдыңғы жолы тексергенде зубный пастамен тазалап көрген болатынбыз ол лайфхагымыз біздің орындалды және де бұл жолы біз
мицеллярны вода мен жасап көреміз. Бұл макияж сүртігі арналған. Және де осы мен де кірді сүртігі болады екен деп TikTok-тан лайфқа көрдік. Және де соны қазір біз тексеріп көретін боламыз. Мінекей біздің кроссовкиміздің мына жерін тазалайтын боламыз. Баған айтқандай мицеллярны вода және де диск керек болады. Қазір дискімізді алайық. Şimdi metrelerini vadamen şimdi kıyıp çıkalımız. Neki kıydım. Şimdi biz tazalaydım bulamız. Al da vayce. Kurik tazalanam ekin. Короче, бізде мынандай орыс болып кетті дискіміз. Ал неке кроссовкіміз мына жерін тазаладым. Көрген жеріңізде кішкене аппақ болып тұр. Қазір мына жерде суреттерін көрсетемін до и после. Бұл лайфхак негізі орын алады, бірақ қатты кетірмейді екен. Көрген жеріңізде мінекей мынандай болып кетірді, бірақ дискінің түрі бітіріп кетті, уже ужасный болып. Короче, осындай болып тұр енді. Қатты кетірмесе де кетірді. Енді біздің келесі лайфхагымыз өте пайдалы және бұл лайфхаг орындалуы тиіс 100%. Бізге керек баклажка, любой біз укол-уколын баклажкасын алсақ және де крышкасы міндетті түрде болу керек. Және де бізде егер де бұл лайфхаг осындай дәнді дақылдармен, күріштермен, гречкамен, осындай пакеттегілермен байланысты болады. Егер де сіздерде короче осындай болса және де ыңғайсыз болса қолдану немесе бұл жақта ашық қалып алса тығып кете беретін болса sizlere hazırga life hack öte faydalı bolada. Hazır biz osu baklaşkamızı mana jergeden kesip alamız. Primerini osu jergeden. Jene de sitip qoldana beremiz. Endi давайте kesip alayık. Давай. Sizge osına kichkentay ne alıp keldim. Qayşı. Что бы? Карда. Енді қазір кесетін боламыз осы жерден бастап. Біз мінекей кесіп алдық. Немізді. Және бізге осына көреш мысалы сіздерге осындай болып аузы есіп тұрмау үшін сіздер бұл баклажканы ішіне бүйтіп өткізіп аласыздар. Мінекей одан кейін мына бетін ашу керексіздер, сөйтіп осылай жасайсыздар. Және де сіздер егер де бір жерге құйғыларыңыз келсе, осына күрішті пайдаланғыларыңыз келсе, осы жақтан былайша қойсаңыздар болады. Үсті пайдалана берсеңіздер болады. Және де қажет емес кезде осылайша крышкасымен алып бүйтіп жауып қойсыздар ауыздарын. Мінекей еще жетіспейді. Бірақтан былай қарасаңдар бұл вообще не стильный затты не істейді. Өйткені қараңыздар, мынау тоже самый открывается. Мынау адам ой мынау баклажка сияқты, одан кейін осылайша құйылады. Мынау тоже сөйтіп құйылады. Короче, егер де сіздерде мынау болмаса, осындай лайфхакпен жүре берсеңіздер болады. Достар, егер де бұл видео ұнаса, бізге лайк қоюды ұмытпаңыздар. Және де комментария жазып, егер де әлі де біздің арнаға тіркелмесең, тіркелуді ұмытпа. Және де осы видеоның астына 3000 лайк жиналса, біз уже 9-шы бөлімді түсіретін боламыз. Сонда да достар, лайктарыңызды тез-тез қойыңыздар, егер де 9-шы бөлімнің тез шыққанын қаласаңыздар. Сіздермен болған Алия Мерей. Сау болыңыздар, келесі видеода көріскенше. Пока-пока.